Сол жағалаудағы Шығыс Қазақстан облыстық музей қорығында Абай күніне арналған мерекелік шара өтті. Абай қазақ әдебиетінің сөз зергері атты шараға саябаққа келушілермен қатар Қасым Қайсенов атындағы нөмір 27-943 әскери бөлімінің жас сарбаздары мен кітапхана қызметкерлері қатысты. Оларға Абайдың мол мұрасы ұсынылған көшпелі көрме ұйымдастырылды. Сонымен қатар этно-фольклорлық ансамбльдің орындауындағы концерттік бағдарлама қатысушыларды рухани байытып, Абайдың өшпес мұрасын тағы бір мәрте насихаттады. Арада 2 ғасырға жуық уақыт өтсе де, әлі өзектілігін жоймаған, оқырмандарына темір қазық бола білген рухани ғазына Абайдың шығармаларын бір күннің еншісіне сидыру мүмкін емес. Жүрегіңнің түбіне терең бойла, мен бір жұмбақ адаммын, оны дойла деп ақынның өзі айтып кеткенде, оның жұмбақ өмірін жастарға насихаттау бүгінгі шараның басты мақсаты. Кітап көрмесі бірнеше бөлімнен тұрады. Бұл көрмеде біз ең бірінші Абайдың шығармаларын қойдық. Абайдың шығармалары бізде жалпы біздің Абай деген электронды кітапхана бар, сол жерде әлемнің 37 тілінде Абайдың шығармалары бар. Одан кейін Абайдың Абай жолы, Мұхтар Әуезовтің Абай жолы романын қойдық. Ол бізде 29 тілде бар. Кез келген қызығушылық танытқан оқырман кітапханаға келіп парақтап көре алады. Біз қазір көрмеге Қытай тіліндегі, Моңғолиядан келген, моңғол тіліндегі және ағылшын тіліндегі әртүрлі версияларды, яғни нұсқаларды әкеп, көрермендерге көрсетіп таныстырдық. Көрмеде Абайдың шығармалары, жазба еңбектері, сирек кездесетін қол жазбалары қойылды. Әр экспонат қазақ әдебиетінің баға жетпес мұрасының бір бөлігі ретінде көрініс тапты. Этнопарк аумағында ұлттық киім киген өнерпаздар Абайдың шығармаларын нақышына келтіріп орындап, қонақтарды ерекше әсерге бөледі. Музей қорығының Белес атындағы этнофольклорлық ансамбліміз қатысып отыр. Соның ішінде әрине Абайдың шыңы, Абайдың шедеврлы әндері деп айтуға болады. Ол көзімнің қарасы, желсіз түнде жарығай, қараңғы түнде тау қалқып, тор жорға сияқты күйлері, әндері бүгінгі осы шарада орындалды. Музей қорық аумағында Жидебайдағы Абай үйінің көшірме нұсқасы келушілерге таныстырылып, сол заманға ақынның өмір сүрген уақытына шолу жасады. Жас сарбаздар Абайдың өмірі мен шығармашылығы туралы білгендерінің рухани мәні зор екенін айтты. Киіз үйдің ішінде Абайдың мұражайы осында орналасқан. Абай жайлы біраз қызықты ақпараттар білдік. Сонымен қатар Абайдың үйіне де кіріп шықтық. Сол жағалаудағы музей қорық қызметкерлері келушілерді ақынның бай мұрасымен таныстырып, ұлттық рухты көтеруді жалғастыра береді. Аталған іс-шара Абай шығармаларының өшпес мұра екендігін тағы бір мәрте дәлелдеді. Қымбат Иманғалиева, Дильназ Мырзағалиева, Мадияр Қабидеш, Алтай ақпарат.